Ғалымдар жерге кометаның құлағанына алғаш рет дәлел тапты. Оңтүстік Африка ғалымдары мен халықаралық зерттеушілердің бір тобы Сахара шөлінен табылған тасты зерделей келе, оның құйрықты жұлдыздың сынығы екеніне көз жеткізді. Бұл тас Мысыр жеріне 28 миллион жыл бұрын енген кометаның бөлігі екен. Бұған дейін аспан денесінің қалдықтары атмосфераның үстіңгі қабаттары мен Арктика мұзынан табылған еді. Ғалымдар табылған тасқа Гипатия деген атау берді. Тарихи олжа келешекте күн жүйесінің пайда болу құпиясына шуға үлесін қоспақ.